Президент Касым Жомарт Тоқаев зертханалық зерттеулердің тиімділігін арттырып, реагенттерді үздіксіз жеткізуді, ПТР зертханаларының саны мен қуатын арттыруды тапсырды. Індетті жұқтырудың алдын алу мен орталықтандырылған түрде бөлу мен есепке алуды қамтамасыз ету керек. Бұл мақсатта ПТР тестін қатаң түрде онлайн тіркеумен немесе кол орталық арқылы жүргізудің маңызына да тоқталды. Бұл туралы коронавирустың таралуына қарсы күрес шаралары жөнінде кеңесте айтылды. Барлық күш ұлт саулығын сақтауға жұмылдырылуы тиіс. Үкімет пен өңір әкімдеріне түгел қаржылық әрі инфрақұрылымдық ресурстарды жиыстыру тапсырылды. Шілде айының соңына дейін инфекциялық төсек орындары санын 50%-ға дейін көбейту жүктелді. Дәрі-дәрмек мәселесін түбегейлі шешуге президент 5 күн уақыт берді. Әкімдер мен министрлер қарапайым халықпен байланыс орнатуды қойды. Олардың арыз-шағымдарына дер кезінде жауап бермейді. Коронавирус 2020.kz сайтына 40 мыңға жоқ сұрақ келіп түсті. Қазіргі таңда оның 3-тен біріне ғана жауап берілді. Мұндай қарым-қатынастың нәтижесінде теріс әрі жалған ақпараттар өршіп тұр. Бұл біздің жұмысымызды одан сайын қиындатуда. Бір жағынан вирус өршіп, екінші жағынан үрей дегенде биліктің жедел әрекеті керек ақ, бірақ кей әкімдер осы тұста шаруаны ширатудың орнына шатқаяқтатып алды. Төтенше жағдай бітісімен қауіптелмей бәрі еркінсіп кетті. Шектеу аяқталғаннан бері коронавирусты жұқтыру фактісі 7 есеге бірақ өскен. Ведомствоаралық комиссияның жүктелген міндетті атқаруға шамасы жетпеді. Оны ашық айту керек. Денсаулық сақтау министрлігі орталық және жергілікті билік органдарының жұмысын үйлестіре алмады. Облыстардағы ведомстволардың басшылары өздерін дағдарыстың тиімді менеджерлері ретінде көрсете білмеді. Министрліктің эпидемияның өршу ауқымы жөніндегі болжамдары да расталмады. Зертханалық зерттеулердің тиімділігін күшейту, өңірлерді барлық медициналық қажеттіліктермен үздіксіз қамтамасыз ету, ПТР тест қабылдайтын орталықтардың саны мен қуаттылығын арттыру керек, президент осыны қадап айтты. Граждане обоснованно жалуются. Жұрт зертханалар алдындағы ұзын сонар кезекке, санитарлық талаптардың сақталмауына наразы. Бұл жерде вирустың таралу қаупі жоғары. Сондықтан ПТР тесті қатаң онлайн жазылу арқылы немесе кол орталық арқылы жүзеге асыру керек. Мобильді зертханаларда ауру ошақтарында, ауылдық елді мекендерде ұйымдастыру керек және мобильді орталықтардың жұмысын жандандыру үшін қаржы бөлу қажет. Қазірде босаңсыйтын уақыт емес, індет дендеп барады. Дер кезінде мән бермей әрекеттері тиімсіз болған кәсіпорындарда вирус жайлады. Қауіпті ошақтың басында Атырау облысындағы теңіз кеніші тұр. 1200-ден астам жұмыскер кеселді жұқтырды. Ал Алматыда тек тұрғындар емес, дәрігерлер де жаппай індет келігіп жатыр. Бас қалада да жағдай мәз емес, санитарлық талаптар сақталмайды. Өңірлерде жағдай тіпті қиын. Науқастарға төсек орындары жетпейді, мамандар жоқ. Дәрі-дәрмек тапшы. Сақтық әрі сергектік елең алаң шақта уадай қажет. Абдырау мен бейғамдыққа жол жоқ. Таразы басында адам тағдыр. Демек, жұмысына шала қарағандарға кешірім де жоқ, деді Тоқаев. Жұмыстағы кемшіліктері үшін Нұрсұлтан және Алматы қалаларының әкімдері Алтай Көлгенов пен Бақытжан Сағынтаевқа ескерту жасаймын. Шымкент қаласының Ақтөбе және Павлодар облыстарының әкімдері Мұрат Әйтеновке, Ондасын Оразалинге, Абылқайыр Сқақовқа және ведомство аралық комиссияның төрағасы Ералы Тоғжановқа сөгіс жариялаймын. Атырау, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстарының әкімдеріне тиісті өңірлердегі ахуалды түзеу қажеттігін ескертейін. Бұл барлық облыстардың басшыларына да қатысты. Цифрландыру жүйесі де ақсап тұр. Осыған жауапты министр Асқар Жұмағалиевке де президент жүйелікті. Ведомствоаралық комиссияда жүктелген міндетті толыққанды әрі тиімді атқара алмады. Мы поручаем все решения по борьбе с пандемией. Премьер-министрдің төрағалығындағы мемлекеттік комиссияға пандемиямен күрес, әлеуметтік және экономикалық келеңсіздіктерді жоюды тапсырамын. Мемлекеттік комиссия сыни ресурстарды орталықтан бақылауды қамтамасыз ету керек. Сондай-ақ эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыруға байланысты шұғыл шешім қабылдау үшін 2 күнде наурыз-мамыр айларындағыдай карантин талаптарын қатаңдату мақсатындағы ұсыныс әзірлеуді тапсырамын. Халыққа шынайы әрі толыққанды ақпарат жетпей жатыр, жетпеген соң өсек аяңның жетегінде жүр. Тоқаев телеарналарда жұртшылыққа дұрыс мәлімет беретін тікелей эфирде телебағдарламалар ұйымдастыруды тапсырды. Ал ақжағалылар қазына қаржысын қайта санап шығып, берекесі жиындар шығынын тыйып, тек қана эпидемиямен күреске бағыттау керек. Азық-түлік бағасын тұрақтандыру, цифрлық технологияны дамыту, халықты жұмыспен қамту мәселелері де жиында қамтылды. Yeah.
бұл қауіпті ауру. Оны емдейтін вакцины әлі жасалған жоқ. Бірақ оны қауіпті екенін деп дай балам салып, үреге бой алдырмау керек. Сондай-ақ, жөнсіз әрекетке барып, дәрігерлерге тіл тигізіп, санитарлық режимді бұзуға жол берілмейді. Ал науқастанып қалғандар сары уайымға, пессимизмге салынбағаны жөн. Ем алымен қатар, ағзаның күші, адамның көңіл күйі, оның құландаза айығып кетуіне жол ашады. Денсаулық сақтау министрлігі мен санитарлық сала дәрігерлерінің ұсынымдары мен талаптарын естен шығармауды сұраймын. Оның бәрі мемлекеттің ең басты игілігі. Сіздердің Қазақстан Республикасы азаматтарының өмірі мен денсаулығын қорғауға арналған. Кеселмен күресте мәселені дабыра шешпейді, ақылға жеңдіру керек. Вирустың әзірге нақты вакцинасы сақтық, яғни әркім жақынына жанашыр болу арқылы ғана аурудан аман шығады, деді президент.